Токиодан оралган кезде, я осы жүлде мен медальмен оралдың, я сол кезде ең есіңде қалған қандай құттықтау болды? Кімнің аузынан түсті бұл құттықтау? Есімде қалған енді мен уже жаңағы бүкіл Қазақстан сені құттықтады, әрине бүкіл Қазақстан қуанды. Солардың ішінен бір ерекше құттықтау болды ма, бір сенің есіңде қалған, сенің жүрегіңде? Ерекше қазіргі таңда өзімнің андай телефонымда да сақтап қойғанмын. Сол кезде же ширек финалда испаниялық боксшы ұтып жартылай финалға жолдама алған кезімде кем дегенде өзі менде медаль болатын. Сол кезде жаңағыдай өзімнің екі ағам бар, туған ағам, сосын анам, барлығы жаңағы менің жұдырқасып ұтқанымнан кейін видео түсірген болатын. Соңына дейін күрес, көзіңде от жанып тұр, Алла қаласа сен алтын аласың деп. Сол кезде же жартылай финалың құтты болсын, бұдан тоқтап қалма деп анам, екі ағам маған демеу бергендері сол естен кетпейтін сәт. Қазір таңда өз сотымда да сақтап қалғанмын. Кей кезде жарыста жүрген кезде, оқу жаттығу жиынында жүрген кезде сол видеомды алып, өз өзіме бір мотивация аламын. Қарап-қарап отырасың, не қайталап-қайталап. Қарап қоясың. Осы Азия ойындарынан жалпы не күтесіңдер? Енді қазір таңда оқу жаттығу жиыны, жалпы дене жаттығу күшке жұмыс жасап жатырмыз. Осы Алматыда таудамыз. Негізі Азия ойындарынан 7 салмақ, 7 бірінші нөмірлі боксшылар барады. Алла қаласа енді барлығымыз, ең бастысы олимпиадаға лицензия алу. Сосын осы Азия ойындарында чемпион атанып, Қытай елінде Азия ойындарында қазақтың әнұранын шырқатып, Қазақтың көк туын ең жоғарыға көкке қалықтату. Сосын сол жерде ұлт құраманың барлық 7 боксшысы лицензия алса, жақсы нұр үстіне нұр болатын еді. Негізгі жоспар мақсатымыз сол Азия ойындарында олимпиадаға жолдама алу. Жолдамалар неғұрлым көп болса, сол жақсы. Иә, жолдамалар сарапқа салынады. Барлығымыз уже бірден бірінші мүмкіндіктен алып жатса, жақсы болатын еді. Ал осы жақында мамыр айында осы әлем чемпионаты өтті, я Ташкент қаласында. Ол жерде сен енді ойлағандай, армандағандай екі дүркін чемпионы аталмай қалдың. Бұдан кейін енді көп нәрсе айтылды, я бұл сен сосын Инстаграмға пост жаздың. Өзің жалпы өз қалпына қалай келдің сол жеңістен? Дегенмен ол сондай қиын болды сен үшін, сен әсіресе осы Ташкентте туылып өскеннен кейін сол жақта жеңгің келді, иә, сол жерде сондай қиын нәрсе болды, соны қалай қалпына келдің? Енді басты мақсатым сол Ташкентке баратқан кезде сол Ташкентте екі дүркін әлем чемпионы болғым келген. Өзімнің бас қарсыласым өзбекстандық боксшы Хасанбай Досматты үйінде ұтқым келген. Дегенмен онымен кездесу бұйырмады. Бірінші кездесуімде өзімнің баяғы қарсыласым үндістандық Депак деген боксшыны 2021 әлем чемпионатын ұтқан болатын. Ол маған дейін сол Ташкентте бір бой кездесу ойнап шаршалаңды сезініп алды. Мен рейтингте бірінші нөмірлі болған соң бірден екінші айналымнан бастадым. Сол себеп менде үйде жарақат болды. Бір жарым екі ай жарақатпен үйде демалған болатынмын, емделген болатынмын. Бұғанамды сындырып алғанмын. Сосын ота жасатып, сондай қиындықтар болды. Дегенмен жаттығуын жасап, өз бабында болдым. Бірақ менде жаңағы бой практикасы аз болып қалды, сол сәл әсерін тигізді. Біреулер жарақат болса не үшін барады дегендер болды. Мен жарақаттан толық айыққанмын. Әлем чемпионатында алдында бір жарыс ойналып алғанымда, мен шаршалаңды сезініп алғанымда жақсы болатын еді. Ондай уақыт тығыз болып қалды, жарыс болмай қалды. Сол себепті әлем чемпионатына барып уже бірінші кездесу ұтсам, ары қарай өз бабыма, формама кіріп аламын деп сондай ниетпен барған болатынбыз. Өкінішке орай сол бірінші кездесуімде үндістандық боксшыға 3-2 есебімен ұтылып қалдым. Бірақ енді одан кейін қаншама сындар болды, сын айтылды. Бірақ мен уже сол ұтылғаннан соң бір күн демалдым да ертесі күні қайтып жаттығуымды бастадым. Өз бабыма, өз баяғы формама келу үшін Аллаға шүкір қазір таңда уже бірте-бірте келіп жатырмыз. Сол әлем чемпионатынан кейін Елорда кубогы өтті, Астанада сол жерде чемпион атанды, бірінші орын алып. Енді басты қазіргі мақсат арманым Алла қаласа Азия ойындарында олимпиадаға лицензия алып, Азия ойындарында чемпион атанып, сосын
Со Париж олимпиадасында кеткен Токиода кеткен есемді Парижде Алла қаласа қайтарым келет, алтын алғым келет. Менің басты мақсат, балалық арман мақсатым со олимпиада чемпионы ғой. Сол үшін аянып қалмаймын, ешқандай сынға мән бермейміз. Бар күшімізді саламыз. Сонымен төрешілердің шешімін тосып отырмыз. Және мынау аренадағы барлық жанкүйерлер қазір Сәкен Бибосыновтың тарапында. Екке бөлінген. Оо, қалай бұл? Дипак, Дипак. О, бірінші, екінші раунд жеңілді ғой. Әлем чемпионы Сәкен Бибосынов бар жоғы бірінші кездесуінде бұл жолғы әлем біріншілігін аяқтайды. Меніңше дәл мына шешімді. Бағыт қазір алтынға, иә, олимпиада алтынына, иә. Иә, әрине. Барлық назар. Ал осы Ташкенттегі өткен әлем чемпионатынан кейін бір бұқаралық ақпарат құралдарында мынандай жаңалық пайда болды. Сәкен Бибосынов құрамадан кетті. Паратор кетем деп айтты деген. Бұл қай жерден шыққан сөз негізі? Қай жерден шыққан нәрсе? Мен өзімде таң қалып қалдым. Маған бір-екі жаңада өзім жан ашитын аға бауырларым бар. Солар хабарласып, Сәкен үшін бокс қойын деп жатсын деп, негізі білмеймін. Оны басқа біреу дұрыс мен атымнан шығар жердім ма? Мен олай сіз бұл жалған ақпарат таратып. Ондай ақпарат берген жоқпын мен. Олай сосын Instagram желісінде мен өзім пост жазған болатынмын. Біреулер жаңағыдай жасы келіп қалды ғой, жастарға жол берсін деген сияқты. Ол кезде мен Ташкентте 25 жастамын. Аллаға шүкір, қазіргі таңда 26 жастамыз. 26 жас деген ол бір не жас емес, не қартайып қалған жас емес. Өз бабында жақсы бір 27, 28, 30 жасында олимпиада чемпион болып жатқандар бар ғой. Бокс үшін керемет жас. Иә, 26 жас деген бір енді осы сындарға қатты мән бермейміз. Бірақ ол жалған ақпарат деп айталам. Оны мен олай айтқан жоқсың ешкімге ондай. Әрине олай айтқан жоқпыз. Әлі бір бокстан біз шаршаған кезінде болған жоқ. Әлі өз мақсат арман жолында аянып қалмаймыз. А сондай жаңалықты көргенде таң қалдың ба сен? Әлде оны мен таң қалдым, иә. Қазақ тілінен дұрыс аудара алмай қалған шығар мүмкін. Білмеймін енді ол бір кімнен қателік кеткенін точносын білмеймін. Маған бір екі сөйтіп аға бауырларымыз хабарласып, "Не бокс қойын деп жатсың ба?" деп, "Тыныштық па?" десем, "Былай жазып жіберіпті ғой, осылай интервью беріпсің ғой" дейді. "Жоқ, мен олай интервью берген жоқпын" деп. Солай сөйлескен болатын. Бірақ білмеймін мен жалған ақпарат. Сонда түсінбеушілік болып қалды, иә. Ал осы енді Токионы есіне түсіретін болсақ, иә, бізде бұл енді Токиода өткен олимпиадада біздің құрама айтып жатыр, иә, барлық жерлерден. Ең тарихында ең нашар нәтиже көрсетті, бірінші рет тарихында алтынсыз келді деп, иә. Сол кезде барлығы енді түңіліп, сондай көңілдер түсіп қалған кезде, енді Сәкен бізге сондай медаль алып келді, иә. Сондай сөздер айтыла бастады да, Сәкен Бибосынов біздің қазақ боксының намысын қорғап қалды деп. Сол кезде сен өзің сол жүлдені алған кезде не сезіндің? Негізінде ешкім жорамал жасаған жоқ, иә, сені ұтады деп. Ешкім сені анандай сараптар жасаған кезде де саған назар аударған жоқ ешкім, иә. Қалған боксшыларды бәрі талқыға салды. Сен ешкім былай айтқан жоқ, осы үміт күтеміз, бізге алып келеді медаль деп айтпаған. Сен сондай жоқ жерден медаль алып, сондай қуанышқа бөленіп, біздің жанкүйерлер бүкіл Қазақстан болып қуанып, сонда өзің не сезіндің? Енді сол медальді ұтқанда, сол құттықтаулар бастаған кезде мен Токиоға баратқан кезімде өзіме сенімді болдым. Алла қаласа елге абыроймен қайтамын деп. Сосын Алладан дұға еттім. Осы сапарымды сәтті қылып, елге бір абыроймен оралымды нәсіп ет деп. Аллаға шүкір, елге абыроймен оралдым. Дегенмен қола медаль алдым. Бірақ жанкүйерлер көп. Қазақ елінің жанкүйерлері, бокс жанашырлары сенің қолаң біз үшін алтынға бергісіз қола деп өз ықыластарын білдіріп отырды. Өзіміздің Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Естайұлы сол кезде аэропорттан өзі күтіп алып ықыласын өз құттықтап автокөлік мінгізіп қаншама
жақсы ыстық лебіздерін жеткізді. Бірақ мен сол Токиода жүрген кезімде қол медаль алып қойдым ғой, бірақ сол елге келген кезде сезіндім медалімнің баға жетпес медаль екенін, қаншама елімді, осы облысымды, ауданымды, бір ауылымды, бір қуанышқа, отбасымды қуанышқа бөлегенімді осы елге келген кезде сезіндім негізі. Енді Токиода жартылай финалда жеңіл саптым. Деген мен енді мен қолды көтермесе ұтылдым ғой, бірақ қолды көтерген жоқ. Бірақ мен тек қана осы олимпиадада ұтылмадым деп айта аламын. Басқа кезде кеше Ташкентте ұтылып қалған жарым, бірақ олимпиадада бойда ұтылдым деп айта алмаймын. Деген мен осы бұйырған қолай екен. Алтын алып тұрған кезім негізі. Енді бұйырмай тұр ғой. Алтынға лайық болып тұрдым. Алтынға лайық болып тұрдым. Ар жақтан финалға шыққан филиппиндық боксшы Карло Паламды одан бір жыл бұрын ұтып жүрген. Ол маған ыңғайлы боксшы еді. Осы ағылшындық боксшы Галал Яфайды ұтсам, жеңісті маған бергенде анау қарсылас маған оңай болады деп ойлаймын. Сол кезде бір елімізде алтын болмай тұрған, сол алтынды алып бір Токиода қазақтың әнұран шырқатқым келген дегенмен егесе жүк болды. Маған дейін ешқандай вид спортадан, басқа спорт түрлерінен алтын болмай жатты. Тек қана қола. Енді қайтсем де бір алтынды сыйлап Токио төрінде қазақтың әнұранын шырқатқым келген деген ол мақсатқа жете алмадым. Бірақ бір жеңістерімнің бір баспалдағы деп білемін. Олимпиаданың медалі екінің біріне бұйыра бермейді. Аллаға сансыз шүкір етемін осындай қуанышқа, осындай баққа жеткізгеніне. Енді бәрі ұтылып, я ешқандай жеңіске жетіп жатқан жоқ. Сонда енді бұл да қысым қой бір, я бұл спортшыға. Бұл жақты ойлайсың, я бұл енді барлық жерде ұтылып жатыр. Алтын бізде жоқ деп. Бұл да әсер еткен шығар. Әрине, бұл өзіңді бір еркін сезіне алмайсың, я уайымдайтын нәрсе көп деген сияқты. Сондықтан бұл енді қолады өте керемет медаль. Әр алтын болсын, күміс болсын, олимпиаданың медалі бұл енді бірнеше оның бағасы жоқ сияқты меніңше. Мен үшін әлем чемпионы болдым ғой екі айдан соң Белградта. Менің алтынымнан осы Токионың қола медалі жоғары жүреді негізінде, олимпиаданың медалі. Сен әлем чемпионы бол, бірақ олимпиадада үшінші орын алсаң, сол үшінші орынның өзі сенің алтыныңнан жоғары жүреді деп ойлаймын мен өзім. Олимпиаданың медалі екінің біріне бұйыра бермейді. Қанша әлем чемпиондары сол олимпиаданың медалін алмай кеткендер бар. Сол олимпиададан кейін біздің барлық халық, я осы сені жақсы көре бастады, сен бір сәтте жұлдызға айналып кеттің, я сондай бір ең танымал кісілердің біріне, спортшылардың біріне айналдың, я біздің елде. Өзің қалай сезіндің сол танымалдылықты? Саған осы оқырмандар келе бастады, я Инстаграм желісінде, сосын автограф ала бастады ма, суретке түсе бастады ма? Негізі бұл сондай танымалдылықты қалай сездің? Негізі Токио баратын кезде бір жаңа Инстаграм желісінде 4000 ба 5000 ғана оқырманым бар тұғын. Барам бірінші бойытам сотын өшіріп қойдамыз. Енді кеп бөлмеге келген кезде вайфай қосылады, келсең Инстаграм кәдімгідей сообщение келеатыр, сообщение адамдар бәрі жаңағыдай подписаться етіп жатыр, оқырмандар жазылып жатыр. Сөйтіп екінші бойытам келемін, тағы одан сайын көбейіп сөйтіп жартылай финалда ұтылған кезімде барлық Инстаграм желісі салды ғой енді сенің қолаң алтын деп, қанша барлығы жаңағы демеу беріп сынба деп. Сол кезде бір көз жас шыққан болатын менде негізі жартылай финалда, бірақ қадам қалған кезде сүрініп қалдым ғой деп. Сол кейін елге келген кезде барлығы жаңағыдай көлік сыйлады, көлікпен кетіп бара жатқан кезінде жаңағыдай бағдаршамызға светофор тұрған кезде танып қалады, суретке түсуге бола ма деп сәлемдеме жолдап жіберші деп терезесінің алдынан сәлемдеме жолдайды. Сосын оң жаққа тоқташы, суретке түсіп алайық Сәкен батыр деп сөйтіп сондай қатты танымал болдым, аллаға шүкір. Сосын негізі келіп олимпиададан кейін бір екі апта демалдым, отбасыма көңіл бөлдім. Бір сондай үлкен жарыстан соң өз бапкерім екі апта демалыс уақыт берді. Екі апта жанұяма көңіл бөліп сөйтіп Шымкентте жүрген кезде көп адамдар танып қалып жүрді негізі. Енді осындай қуанышты, осындай бақты сыйлаған Аллаға сансыз шүкір етемін. Енді я қазір боксшылардың арасынан алатын болсақ, енді сен ең танымал боксшылардың бірі шығарсың. Головкиннен кейін,
Kanca ağalarımız var neydi? Bizden de canda. Rezultatlar mıydı? Adamların en jaksısı paydalısı dedi o osu. Bırak bu yanda ne jağınan o, pozitivni personaj dedi o, pozitivni obraz jağınan. Misal, Головкин'ın obrazı sonday pozitivni, oğla erkeşin sonday. Ешкімен ұрыспайтын, ешқандай репутациясы жақсы, сол сен де сондай сияқтысында бұл жерде. Ешкімен ешқандай ұрыспайтын, ешкімге артық сөз сөйлемейтін, жақсы тәрбиеленген, сондай сабырлы деген сияқты. Сондай репутационный жағынан, сондай сені жақсы көреді халық. Осы менің байқауымша, иә, сондай бәрі Сәкен десе бәрі ойбай, Сәкенді жақсы көреміз деп шығады. Рахмет енді ел халқымыз жаңадай сол олимпиададан кейін жаңа ықыласына бөлеп, тілеуім тілеп отырды. Сосын сол бірінші кезекте Алла, одан соң осы жанкүйерлердің әкешімнің дұғасының арқасында сосын Токиода қол алып қалдым. Сосын Белградта өткен әлем чемпионатында алтын алдым ғой. Осы халықтың бірінші кезекте Алланың осы сосын осы халықтың бір тілеуіңді тілеп отырамыз Сәкен деп әрқашан маған Инстаграм желісінде жазғанын мен сол көптің тілеуі көл дейді ғой. Сол көптің тілеуі қабыл болды деп ойлаймын. Сенің басты бапкерің сол Мырзағали Айтжанов, иә? Ол енді осы жылы қайтадан құрамамыздың да басты бапкері болды, бірақ сенің жеке бапкерің болған кезде негізі оның қандай ең мықты жерін айта аласың? Бұл Мырзағали Айтжановтың жаттықтыратын әр спортшысы әрқашанда жетістікке жетеді, иә? Біз оны статистикадан да көріп тұрмыз, иә, байқаймыз. Нәтижелерден де байқаймыз. Сенің ойыңша оның ең мықты жағы қандай? Сені ең басты нәрсеге, қандай нәрсеге үйретті? Енді Мырзағали Құланұлы әлемнің екі дүркін үздік бапкер атанған, қазақ бокс тарихында есім алтын әріптермен жазылады деп ойлаймын. Қазақ боксына қаншама еңбек сіңді. Үш әлем чемпионын дайындады өз жеке шәкірттері арасында. Сосын ұлттық құраманың бас бапкері болған кезде әр олимпиадада алтын алып, қазақ боксы әлемдік үштіктер қатарында болды әрқашанда. Үздіктер қатарында. Ол кісі енді жақсы бір мықты қасиеттері тәртіпке өте қатты көңіл бөледі. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқан ғой. Тәртіпке бас иген құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деп бапкеріміз әрқашан сол қағиданы қатты ұстанады. Бірінші кезекте тәртіп, сосын тәртіпке енді тәртіп болған жерде барлық нәрсе болады, нәтижеде болады. Бапкеріміз жаңа уақытылы ұйықтау, сосын жаңағыдай бізге андай витамин, мынандай витамин ішкеннен гөрі уақытылы ұйықтаған дұрыс деп әрқашан бізге айтылады. Ең жақсы витамин сол ұйқы деп тәртіпті өте жиі айтады. Сосын еңбек барлығын жеңбек деп әрқашан бізге жаңағы Мырзағали Құланұлы өзімнің бапкерім осы сөзді әрқашан айтады. Сол үшін тәртіптің сосын осындай еңбектің арқасында бапкеріміз бір мықты дәрежелерге жетіп жатыр. Бізді де осындай тәрбиелеп Аллаға шүкір мықты бір шәкірттерін дайындап жатыр. Сонда ең басты осыған бергені бұл тәртіп, иә, бұл дисциплина, иә, сосын еңбек. Еңбек, иә. Соны сол Мырзағали ағадан үйрендім. Иә, сосын Мырзағали ағай жаңағыдай өте өз ісінің маманы, білікті бапкер, жаңағыдай кей бір тренерлер жаңағыдай қобалжып қалады, өзі шәкірт шығып жатқан кезде ол кісіде ондай қобалжуды ешқашан байқамағанмын. Өзім қобалжып тұрсам да мен қобалжуымды жеңіп, маған әрқашан айтатын, бірінші адам өз өзін жеңу керек, сен өз өзіңді жеңбесең, сен қарсыласыңды жеңе алмайсың деп. Бапкерінің мықты тұстары осындай. Мысалы олимпийский чемпионмен шығып жатсаң, ол олимпиада чемпион болса, ол қашан олимпиада чемпион, сен қазіргі олимпиада чемпионсыз деп сен әрқашан бізге психологический тұрғыдан да дайындап шығарады. Сол жақтары біздің бапкеріміз өте мықты. Сосын жүйе бар біздің бапкерімізде, жүйе жоспар бар. Қай кезде баланы демалтыру керек, қай кезде тренировканы жаттығуды бір қинау керек, сол жақтарын өте жақсы біледі. Қай кезде баланы өз бабына алып келуді, сол тұстары өте мықты біздің бапкерімізде. Токиода біздің бокс құрамасы нашар нәтиже көрсетсе де, сіздің спортшыңыз, иә, осы Сәкен Бибосынов, ол осы қазақ бокстың намысын қорғап қалды деп айтып жатады ғой. Ешкім күтпеген жерден, иә, сондай медаль сөйтіп жеңіп алды. Ешкім оған ешқандай жорамал да жасаған жоқ, иә, Сәкен бірдеңе ұтады деген Токионың алдында. Ол сіз не сезіндіңіз сол кезде? Қуанған шығарсыз, иә? Сіз жаттықтырған
спортшы, сіздің шәкіртіңіз осындай нәтиже көрсетіп, күтпеген жерден қанша сын айтылса да, я, оған сондай салмақта, я, сондай несі конкуренциясы жоғары салмақ, я, бұл Сәкеннің салмақ. Сондай нәтижеге жетіп, медаль ұтып, сіз не сезіндіңіз сол кезде? Мен енді біреулер одан күтпеген жер, мен өзім күттім. Неге десек, 2019 жылғы Ресейдің Екатеринбург қаласында өткен әлем чемпионатында қола жүлдегер атанды. Сол жерде әлемдік, былай айтқанда, деңгейде үлкен жарыстарда топ жаратыны сол жерде байқалды. Одан кейін жақсылап дайындалып, олимпиада жолдамасына туалдық. Одан кейін, былай айтқанда, әрбір кездесу өте мықты боксшылармен кездесті. Олимпиадада бұл жекпе-жектен жекпе-жекке өсе берді. Өзінің деңгейі өсіп атқан ол көзге көрінді. Енді алтын алуға барлық мүмкіндігі бар еді. Енді бұйырмады деп айтайық. Я төрешілерге де байланысты, я бұл неше түрлі себептен. Бұйырмады, сол себептен қанаға тұтып қайттық. Бірақ олимпиаданың былай айтқанда сөз жердегі буын да қайнап отқан қазанын да бәрін көріп қайтты да, бұның өзі үлкен бір сабақ болды. Негізі менмін деген әлем чемпиондарының өзі олимпиада дегенде медальсіз қайтқан жайттар өте көп тарихта. Тек қана біздің боксшылар емес, басқа елдің де боксшылар. Сол себептен бұл олимпиада деген 4 жылда бір болатын бүкіл әлемнің, соның ішінде бүкіл спорт түрінің ең биік шыңы. Сол себептен бұл олимпиадада медаль алу, ол әркімнің айтқанда пешенесіне, несіне жазыла береді, тарих, тағдырына жазылатын нәрсе сияқты. Әр спортшының арманы ғой. Е, арманы. Ал енді әрине, енді былай айтқанда алтын алмасақ та, үшінші орынды алдық. Қап деген сәт болды сол жерде, бірақ енді ел, енді былай айтқанда еліміз сол Сәкеннің қола жүлдесін алтынға бағалады, біз соған қуандық. Еңбегіміздің ақталғаны, былай айтқанда ұятқа қалдырмай, жақсы өнер көрсетті. Бізде енді я бокстан медаль алмаймыз болды, енді бәрі өкініп қалған кезде сол енді Сәкен сөйтіп жарып шығып медаль алып, әрине бүкіл халық, бүкіл Қазақстан болып қуандық, я. Ал сіз қалай ойлайсыз, Сәкеннің ерекшелігі неде, басқа спортшылардан? Сіз негізі оны жақтықтырып, оны байқап, я, чемпионығы бөсіріп, өсірген кезде ерекшелігі неде деп ойлайсыз оны? Бірінші кезекте енді ерекшелігі басқаларға қарағанда ең бірінші еңбекқорлығы, тәртібі, одан кейін қиын, рингте оңай болады деп айтпаймын ешкімге. Барлық адамға менмін деген, жаңа Мұхаммед Алиге де қиын болған, Тайсонға да, басқаға да, сол себептен рингте небір қиын сәттер болады, ыңғайсыз қарсылас болады. Сол жерлерде бұл бір қарсыластың кілдін тауып, бірінші раунд былай көреді, болмаса басқаша көреді, әйтеуір іс қимылмен сол былай айтқанда енді басы тез шешім қабылдап, сондай бір қасиеттері бар. Ал жалпы бірінші кезекте ол енді жаңа мен айтып кеткен еңбекқорлығы мен тәртібі ғой. Ерінбейді ешқашан. Ерінбейді. Ал енді тәртіпке бас иген құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деп Бауыржан атамыз соғыста сол ұранмен біраз адамды жаңа тәрбиеледі ғой. Соғыста сол себепті, бұл да бір рингтегі соғыс қой бұл. Сол себептен ол тәртіппен жүрген адам әрине үлкен жетістікке жетеді. Қазір осы енді Өзбекстанның боксшыларын қазір көбісі мақтап жатыр, иә, тек қана боксшылар емес, жалпы спорт, иә, Өзбекстанның спорты қазір жақсы дамып жатыр, иә. Қалай ойлайсыз, осы Өзбекстанның боксшыларының
жақсы жақтары неде қазіргі таңда? Олар қазір енді үздіктер қатарында жүр, иә? Соңғы олимпиадада жақсы нәтиже көрсетті, иә? Қазір бәріміз енді өзіміздің көрші ел болғаннан кейін, біз енді үздіктер қатарында болғаннан кейін көп жылдар бойы біз қазір сондай бір тамсанып, сүйтіп бір сараптап қарап жатырмыз, иә, көршілерімізге. Сен қалай боксшы ретінде қалай ойлайсың, олардың мықты жақтары қандай? Өзбекстан боксшыларының. Енді Өзбекстан десе, барлығы бізде Өзбекстанды жау көреді. Негізі ол жау емес, бізге қарсылас, көршілес еліміз. Дегенмен енді олар Токиода, сосын Рио олимпиадаларында жақсы нәтиже көрсетті. Бокстан Токио олимпиадасында жаңа Бахадур Джалал бір алтын алып берді. Бір алтынның өзі сапасы өте жоғары. Сосын Рио олимпиадасында олар 3 алтын алды. Бірақ дегенмен боксы 2000-ші жылы соңғы рет алтын алған, одан соң 16 жыл араға салып 3 олимпиада чемпионын алды. Ал ол аралықта 16 жылдың ішінде ешқандай жаңағыдай алтын алмаған болатын. Бізде әр олимпиадада алтын беріп жатқан бокс өкінішке орай Токиода ғана алтын болмай қалды. Дегенмен бокстан бөлек Өзбекстанда басқа спорттары өте жақсы дамып жатыр, жақсы нәтижелер көрсетіп жатыр. Спортқа жоғары жақтан жаңа президентінен бастап жақсы өте жақсы көңіл бөліп жатыр. Сол жақтарынан бір олар бізде кішкене алдымызға шықты деп ойлаймын. Өте еңбекқор. Бізде енді бірақ боксшыларымыз еңбекқор. Біздің боксымыз осы уақытқа дейін өлмеген, бұдан кейін де өлмейді. Өзбек боксшылары енді қазір таңда басты қарсыластарымыздың бірі атанып жатыр ғой. Дегенмен олар мысалы осы 2023 жылғы әлем чемпионатын өздерінде Ташкентте өткізді. Одан алдын дзюдоны 2022 жылы әлем чемпионы Ташкентте болды. 2021 жылы жаңа ауыр атлетика штангадан сол жерде әлем чемпионаты өтті. Үлкен байрақты бәсекелер өздерін алып жатыр. Спортты жақсы көңіл бөліп, спортын жақсы дамытып жатыр. Бір соның арқасында осындай жақсы нәтижелерге қол жеткізіп жатыр. Совет дәуірінен бері бір-бірімізбен бәсекелес елдеріміз ғой, жарысып, қай сала болсын, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп болсын, спорттың жаңағы футболы болсын, қайрат пақта көр деп талай бәсекелестікті біз көріп өскен адамдардың қатарындамыз. Ал енді қазіргі таңда бокс, қазір бокс, екі елдің боксы кезінде біз мықты болып тұрдық, одан кейін алмалы кезеңдер болып тұрды. Дәл қазір осы Рио олимпиадасынан бастап олар бізден жоғары жетістіктерге жетіп отқан, біз мойындауымыз керек. Ал енді бұлар елінің бірінші кезекте осы спортқа бет бұрғаны, осы спорттан жете аламыз, осы біздің еліміздің туын көтеріп, әнұранымыз шырқатады деп, бұлар осыған әбден жұмыс істеді бірінші кезекте. Ал енді жастар әрине, мен әр уақыт айтып отырамын, көптеген сұрақтар болады, неге олардың боксшылар бізден мықты болып тұр деп. Бірінші кезекте ол еңбектің арқасы. Мамандар немесе бокс, олардың бокс былай айла тәсілі басқасы бізден жоғары деп айта алмаймын. Тек қана еңбектің арқасында бұлар үлкен биік тұғырларға көтеріліп жатыр. Сол себептен де мен әр уақыт айтып жүремін, ел болам десең бесігіңді түзе деген ата бабамыздың мақалдары жайдан жай айтылмаған. Сол баланы жастан дейді ғой. Сол жас кезден еңбекке баулу керек. Бұл жағынан мен енді көп адам сынаса тағын сынап қалар. Бұл жағынан өзбек ағайындар бізден сәл бір-екі қадам ілгері тұр. Неге десек, кішкентайынан бұлар жұмыс істейді, қара жұмыс істейді. Соның арқасында физикалық тұрғыда бұлар мықты, шыдамды, төзімді, со жағынан ғана. Ал енді шеберлік жағынан бізден олардың мектебі, бокс мектебі мықты деп айта алмаймын. Олар бізді де мойындайды, біздің жігіттердің шеберлігін,
рингтегі айла тәсілін, іс-қимылын сол себептен де біз енді көршілес елдеріміз, олар біздің жақсы жағымызды алып атыр, ал енді біз де олардың сол еңбекқорлығын біздің қазақ жастары соны алу керек. Ерінбей еңбек ету керек. Қолға кетпеген күрек тұстау керек. Сонда ғана еңбек, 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 барлығын жеңбек деп біздің бабаларымыз бекер айтпаған ғой. Сол жағынан бір кішкене ақсап тұрған жеріміз бар. Әр бір ата-ана балдар тулғаннан бастап әрқайсысын біздің спорттың жалпы дамуына үлес қосам десе, барлығы сол еңбекке баулу керек. Тек қана бокс емес, жалпы. Сенің сұхбаттарыңды қараған кезде, я осы бокстасқаннан кейін сен әр қашан да айтасың, осы қарсыласыммен тағы да кездескім келеді, анау қарсыласыммен тағы да кездескім келеді деп. Сонда менің бір сондай ойым қалыстап кетті, сен өзің кекшіл адамсың ба? Жоқ. Сонда неге өзіне ұтылып қалған бокстарды тағы да кездесіп, тағы өзім деңгейімді көрсеткім келеді, оны ұтқым келеді деп айтып жатасың да. Сонда сен кекшіл адамсың ба? Жоқ, мен кекшіл емесім, просто мен ұтылған адамнан, өзім бір сал ұтылып қалған қарсыласымнан соны екінші мәрте жолыққан кезде ұтқым келеді. Уже ұтсам, жаңағыдай шешім қабылдаған, қателікпен жұмыс жасаған көрінеді. Бір қарсыласты қайта-қайта ұтыла берсең де болмайды ғой. Yeah. Ұтылғаннан кейін екінші мәрте ұтқым келеді. Мысалға мен франциялық біздің Бернама Вилал деген боксшы болды. Рейтингте номер екінші боксшы, әлемде рейтингте Токиода. Екінші кездесуімде сол французбен бокстастым, жұдырықтастым, оны ұттым. Бірақ олимпиада 2 ай қалған кезде Германияда турнирде финалда соны ұтылып қалған болатын. Есепке негізі 2-2 бір рет басында ұтылған, екіншісінде ұттым, үшіншісінде мен ұттым, ол төртіншісінде ұтып 2-2 болды. Солай олимпиадада қайтсем де соны ұтуым керек деп негізі бас қасыластан бірі сол француз болған, соны ұтқан болатын. Өкінішке орай бір іште ыза қалып кеткен бір боксшым бар, үндістандық Амит Пангал деген. Оған 2 мәрте ұтылған. Ол 2 мәрте ұтылғанын 2019 жылы әлем чемпионатының полуфиналында, жартылай финалда. Сосын 2021 жылғы Дубайда өткен Азия чемпионатының жартылай финалында 2 үлкен байрақты бәсекелерде ұтылған соған 2 мәрте. Сонымен қалай болсын жұдырықтасып ұттым келетін. Бірақ қазір таңда әлі онымен жұдырықтасып жатқан жоқпын. Оның орнына қазір таңда үндістандық Депак деген боксшы шықты. Сонымен уже 2 мәрте жолықтым. Бір рет ұттым, бір рет ұтылдым кеше Ташкентте. Үндістандық қарсыластары бір кекшіл емес, бірақ үндістандық қарсыластарыма кекшіл сияқтымын негізі. Үндістандық боксшылар ұттым келетін. Соны есіңде сатып қаласың, иә? Үндістандықтар, иә. Сонда жолы болмай жатыр ма үндістандықтармен? Үндістандықтар жоқ, ұтам. Мысалы Азия чемпионатында 2022 жылы үндістандық боксшыны ұттым, 2021 жылы әлем чемпионатында ұттым, 19-да ұтылып қалдым, сосын Азия чемпионатында 21-де ұтылдым, кеше 23-де ұтылдым. Вообщем көп жұдырықтасатын осы үндістандық боксшылар. Сонда үндістанның боксшылары бұл ыңғайсыз қарсылас, иә? Сен үшін сонда. Иә, ыңғайсыз қарсылас. Сосын жаңа ұтылсам именно соларды ұттым келеді қайта-қайта. Енді бас қарсыластар ұттым келеді, бірақ олар екі есе мен үшін бір қарсылас қой, бірақ бұл мен үшін жау болып кетті ғой деймін. Сол қызық, мен Яфай Бенді тағы да кездескім келеді деп айтқан. Яфай қазір таңда енді ол кәсіпқой боксқа ауысып кетті. Кәсіпқой бокс уже WBC Silver поясын ұтып алған уже, қателеспесем. Әлі осы уақытқа дейін 5 кездесу өтіп, 5-еуінде де жеңіске жетті. Мықты қарсылас. Енді ол мен қазір таңда әуесқой бокстан, ол кәсіпқой бокста. Мен кәсіпқойға боксқа ауысып жатсам, жұдырықтасып жатсақ жақсы болады деп ойлаймын. Көрермендер үшін шешілмей қалған жұмбақтар болса. Бірақ өте мықты боксер. А негізі саған кәсіпқой боксқа ауысу жайында ұсыныстар көп түсе ме? Қазір ол да бір сәнге әлем кетті, ол бізде көбісі боксшылар жақсы көреді, иә? Сол ол жерде жарнама көп, ол жерде контрактылар көп, иә? Сондай ақшасы да көп деген сияқты. Өзің қалай ойлайсың сол жайында? Енді Токио олимпиадасы, сосын жаңағы 2021 әлем чемпионаттарынан кейін ұсыныстар келді. Дегенмен жаңағыдай өзінде әлі жетпеген арман мақсатым болған соң осы әлі әуесқой бокстамыз, сосын кәсіпқой боксқа ауысқанның өзінде біздің мен салмам жеңіл салмақ. Жеңіл салмақтарда кәсіпқой бокста интерес қатты болмайды.
сол жақтарында кішкене ойлап, ойлана келе, осы Қазақстан ұлт құрамасы сапында болған соң, осы әуесқой бокста жүре тұрайын, әлі алмаған мақсат, армандарым бар, бағындырмаған белестерім бар деп осы әуесқой бокста қалдым. Дегенмен, өзімде іштей кәсіпқой боксқа түбінде бір ауысып, кәсіпқой бокста бір әлем чемпионы деген атаққа қол жеткізгім келеді. Әуесқой бокста да әлем чемпионы, сосын кәсіпқой бокста да әлем чемпионы болғым келеді. Алла қаласа, сосын бапкерімнің ақпатасымен, үйімен ақылдасып, ол тек қана бір өзім ғана шешімім емес, ол жерде барлығының разылығын алып, ұжыммен ақылдасып шешетін сөзі. Қазір таңда әуесқойда болғаннан кейін, бәрі ойым, бәрі осы әуесқойда. Ал негізі сен енді салмақ категория, я, бұл енді жеп-жеңіл салмақ, я. Бұл жерде енді конкуренция көп, және бұл салмақты да қиын шығар, я, бұны қуалау, я, оны. Сенде ол бар ма бұлдай проблема негізі? Салмақ түсіру немесе салмақ жинау деген сияқты, я, бізде көбісі спортшылар осы жарыстың алдында болсын, жарыстан кейін болсын, салмақ қуалайды, я, осы бір басты мәселелердің бірі, я. Сенде бұл қалай? Егер немесе сенде генетикалық тұрғыдан сәтті болды ма бәрі? Енді бір олимпийский циклда сол салмақта болдым, енді екінші олимпийский цикл болып жатыр ғой. Сол салмақта мен әлі салмағым көтерген жоқпын. Басында негізі 52 килограмм салмақ еді. 2016-тан бастап 52 килограмм салмақ дәрежесін жұдырықташы жатырмын. Жаңағыдай еркектер ауысқалы осы 52 килограмм салмақта бастадым. Сосын Токиода 52 болды. Сол олимпиададан кейін бокста, жаңағыдай дүниежүзілік бокста кішкене өзгерістер болып, сосын 51 деген салмаққа ауысып кетті. 1 килограмм қысқартты. 52-ден 51 болды. Сосын 51-ге қайтып салмақ түсіру керек болды. 1 килограмм өзі негізі рөл ойнайды. 1 килограмм. Сөйтіп 51-де әлем чемпионы болдым. Бір қазір таңда өзімнің салмағым бір 54-55 таза салмағым. Тойып жүрген кезде былай салмақтан қатты қиналамын деп айта алмаймын. Салмақтан қиналсам, шаршалаңда 3-ші раундқа дейін күшім жетпей шаршап қалатын едім. Ондай кез болған жоқ. Салмақтан қиналмаймын. Енді жарысқа жақынаған кезде бір 10 күн бұрын, 2 апта бұрын жайлап салмақ бастаймыз ғой. Былай салмақтан қиналып жатқан жоқпын. Алла қаласа, менің салмағым сол олимпиадада 51, осы 51-де жұдырықтасқым келеді. Негізі салмақ қуаламайсың, көбісі спортшылар сияқты. Бізде енді салмақ қуалайтындар бар. Негізі мен де енді салмақ 3-4 килограмм қуалаймын, бірақ шаршап қап, салмақтан қиналамын деп айта алмаймын. Ал тамақтың жағынан негізі сен өзің диета ұстанасың ба, әлде ол саған әсер етпей ме? Мен басқа біреулер диетамен қояды, мен именно диета ұстай алмай дегенмін. Диета ұстап салмақ қумаған вообще осы уақытқа дейін. Бірақ тамақтар нанды азайтамыз, әлі салмақ қосатын жарыс жақынаған кезде сол сияқты бір диета ұстап салмақ қуғанмын деп айта алмаймын. Онда кез келген қалаған нәрсеңді жей бересің, иә? Жей береміз, бірақ негізі тәтті жарысқа жақынаған кезде бір 2 апта бұрын, 1 ай бұрын тәттіні тоқтату керек. Барсыз қарсыласым негізі тәтті ғой. Тәтті жақсы жегім келеді мен негізі. Сен тәтті жақсы көресің? Тәтті жақсы көремін, иә. Үйде ең тәттіні жақсы жейтін мен ғой. Сосын жаңағы біраз сборға келген кезде уже тәттіні тоқтатып, жарысқа дайын болған кезде уже мақсат болғаннан кейін сол тәтті бір нәрсеге жету үшін бірдеңеден кешу керек болады ғой. Тәттіден жарысымызға, мақсатымызға жетпей жатып, жетпегенше кеше тұрамыз ғой. Ал тәттілердің арасында нені жақсы көресің? Шоколадты жақсы көресің бе, әлде андай выпечканы, круассан деген сияқты? Иә, жаңағыдай круассан, андай жаңағы пирожный, торт, сондайлар, бір шаймен шайып отырған ұнайтын өзіме қатты. Нағыз қазақ сияқты ма? Үйде де жаңағы келіншегім жаңағы торт жасап не қылып қояды, тәтті жақсы көретінін біледі. Сені еркелетіп қоясың. Иә, сөйтіп мен негізі айтамын, бір тәтті көп жасамай қойыңдар, салмағың өсіріп жібересіңдер деп. Иә, бұл енді өте қиын жағдай, бұл тәттілерді жақсы көретін адамдар көп шығар енді. Иә. Ал қазір Парижге дайындалып жатсың, иә, осы жақында Азия ойындарына барасың. Негізі қандай үміт күтесіз сол Сәкеннен Париждегі олимпиаданы? Алтын алып келеді деп күтесіз бе? Біз енді қола медальді де көрдік, басқаны да көрдік. Мен өзімнің былай айтқанда осы бапкерлік жұмысымда өзімнің арманым сол жеке
özüm olimpiyada чемпион дайындау, ал командалык эсепте дайындаганбыз. Үлкен жетістіктерге жеткенбиз. Енді кезек сол командада да және жеке шәкірттімде де олимпиада чемпионы дайындау. Ал енді әрине біз үміт күтпесек не үшін барамыз? Сол себепті бірінші кезекте сол олимпиадаға жолдама алу. Жолдама алып болғаннан кейін тыңғылықты, сапалы, нақты қарсыластарға дайындалу. Жұмыс істеу, көп жұмыс істеу, иә. Ал Азия ойындарынан не күтесіз? Азия ойындарында бірінші кезекте сол олимпиадалық жолдаманы ұтып алу. Ұтып алу, иә. Қанша жолдама күтесіз жалпы? Қазір құрама жаңарды, иә, жаңа боксерлар келді, боксшылар келді. Қазіргі бір атып шығатын жұлдыз бар ма? Енді біздің құрама енді жас деп айтуға болады, бірақ арасында тәжірибелі осы олимпиадада екеуі қола жүлдемен қайтқан Токиодан Сәкен Бибосынов пен Қамшыбек Қоңғабаев бар. Одан бөлек әлем чемпионы Асланбек Шымбергенов бар, команда капитаны. Одан бөлек әлем чемпионы Нұрбек Оралбай бар. Қалған жас боксшылардың өзі де былай айтқанда олардан да бәрінен үміт күтеміз. Енді бағы жанған әрине үлкен биіктен көрініп айтады. Жалпы біз біреуді бөлмейміз, бәрін бірдей дайындаймыз, бәрінен үміт артамыз. Қазақта айтады, мен өзім соны ұстанымды ұстаймын, әр уақытта арық айтып семіз шығайық деймін. Сол себептен сол бұйырғаны болады, жақсы өздерін көрсетіп, өнерін салып, бар күшті аямай, сол рингте елімізді қуантуға барады жігіттер. Сол себептен жаңағыдай, арық айтып семіз шығайық деп, сол 3-4 жолдама деп отырмыз, енді оны бұйырғанын көреміз. Қазақстан құрамасының бокстан басты бапкері болдыңыз. Көп ойландыңыз ба? Сол шешімді қабылдағаннан кейін қайтадан ораламын деп. Енді басшылардан ұсыныс түскеннен кейін әрине ойланатын жағдай, неге десек олимпиада өте аз уақыт қалды. Сол себептен менің алдымдағы адам өзі бітірген дұрыс па деп ойладым, бірақ енді басшылардан ұсыныс түсіп сенім артқаннан кейін бас тартпай ұсынысты қабылдап жұмысқа кірісіп кеттік. Бұл енді Токиода болған олимпиададан кейін сондай нашар нәтиже көрсетті біздің, иә, құрама. Өте көптеген жанкүйерлер, көптеген адамдар сондай көп сын айтты, иә. Содан кейін жағдайды құтқару керек деп енді сізді шақыртып алды ма? Енді Токио олимпиадасынан болған бас бапкер орнынан енді босатылды, бірақ оның орнына тағын бас бапкер болды. Ол енді әлем чемпионатына, Азия чемпионатына қатысып жақсы көрсеткіштер көрсетті. Енді ол не үшін кеткенін нақты мен білмеймін, денсаулығына ма, басқаға ма. Ал енді бізге ұсыныс түскеннен кейін әрине бұл енді өте аз уақыт қой олимпиадаға дейін. Бір олимпиадалық цикл деп айтылады, енді ол 4 жыл. 4 жылда олимпиада дайындап, үлкен жетістікке жету үшін не деген үлкен ауқымды жұмыстар атқарылады. Ал енді аз уақыттың ішінде бірдестен енді көп адам бұған бара бермейді деуге болады. Неге десек, бұл да бір қалай айтсам, риск қой. Үлкен енді былай айтқан жүк қой. Үлкен жүкті мойынға олай арқалау, арту деп айтады қазақша. Сол енді сенімді ақтау үшін әрине мен тек қана бір өзім келген жоқпын. Қасыма білікті маман өзіммен бірге екі олимпиада, үш олимпиада жүрген Қазақстанға еңбегі сіңген жаттықтырушы, көптеген мықты боксшылар дайындаған Марат Исағалиұлы Жақиевті алып шақырдым бірге, бірге жұмыс істейік деп. Одан бөлек мынау Америкада
Усик, Ломаченко сияқты мықты боксшылар дайындаған Донатс Янусевич деген жақсы маман бар. Ол жігітті шақырдық. Одан бөлек мен кезінде осы баспакер болып жүрген кезде құрылған ғылыми топ ол да былай айтқанда таратылып кеткен болатын. Сол ғылыми топты жандандырдық. Сол енді бір адамның жаңағы қазақта айтады ғой. Бір адамның жаңа шапсаң да басаң қылсаң да шаң шықпас дейді. Сондай бір мақалдар бар ғой. Сол себепті ұжым керек, иә. Иә, ұжым керек, команда керек. Бірлесіп жұмыс атқаратын. Сол себептен де қазіргі таңда ғылыми топ бар. Шетелден келген арнайы өзіміздің консультант есебінде жаңа Янусевич деген әріптесіміз, ініміз бар. Одан кейін енді қалған өзіміздің осы әр өңірдің жақсы бапкерлері бар. Ал енді бапкерлер болмаса, ол сен бір өзің іш нәрсені жете алмайсың. Бір адамның қолына іш нәрсе келмейді. Сол себептен әр уақытта команда, мықты мамандар керек. Сізді осы жылдың басында бас бапкер болып қойса да енді, бұл аз уақытқа кеші өтті ғой. Бірақ дегенмен де осы әлем чемпионаты болған кезде мамыр айында, Ташкентте сіз жақсы нәтиже көрсетіп 4 алтын ұтып келдіңіз, Негізі сіз өзіңіз не сезіндіңіз? Осындай кішкентай мерзімде сондай жақсы нәтиже көрсетіп жатсыз сондай үлкен жарыста. Енді бірінші кезекте жылды жақсы жылдық күнтізбе соны дайындадық. Оқу жаттығу жиынын жоспарын дұрыс құрдық. Дұрыс іріктедік, дұрыс апардық, дұрыс дайындадық. Одан кейін ауыз біршіліктің арқасы ғой, осы жаңа айтқан команданың жақсы, әркім өз жұмысын кәсіби деңгейде мықты атқарды. Соның арқасы. Одан бөлек енді әрине көршілес елде отқаннан кейін бүкіл Қазақстанның облыстарынан жанкүйерлер барып қолдады. Үйде, өзіміздің үйде, елімізде өнер көрсеткендей өнер көрсетті. Жігіттерімізді былай айтқанда психологиялық тұрғыда да өте мықты дайындап апардық. Соның арқасы деп ойлаймын. Ал жалпы Қазақстан боксын тарихы 90 жыл болып отыр мен. Сол 90 жылда қаншама мықты бапкерлер болды. Енді оның ең басында осы бокстың атасы Шоқыр Бөлтекұлы атамыз тұр. Сол кісінің салып кеткен жолымен, дара жолымен қаншама менің алдында болды. Біз келе жатырық мені. Сол себептен қазақ боксының тарихы тереңде. Қазақ боксы болған, болады. Мен өзім оған сенімдімін. Енді кейбір жайттар дұрыс жаңа ұйымдастырмау сондайдан бір жетістерге жете алмай қалған, алтынсыз жаңа айтқан Токиодан сөйтіп оралған сәттер. Тарихында бірінші рет болған нәрсе. Сондай сәттер бар. Бірақ келешекте Қазақстан боксы өзінің тұғырынан түспей биікте жүреді деп айта аламын. Риодан да сәтті болды ғой енді олимпиада, біз құрама үшін негізі жақсы қанша 4-5 медаль жеңдік, ол кезде. Токио неде болған ғой, Сиднейде 2 алтын 2 күміс алғанда маған дейін сол болған ең. Жоқ, сіз бапкері болған кезде ол да сәтті олимпиадалардың бірі ғой енді. Рионы енді сәтсіз деп айта алмаймыз ғой, бұл да жақсы олимпиадалардың бірі болды, соған қарамастан да сіз жақсы боксшыларды тәрбиелеп шығардыңыз, Данияр Елеусинов бар арасында, кім, Василий Левит, Иван Дычко бар, Әлімханұлы бар, қазір кәсіпқой спортта өнер көрсетіп жүрген. Соған қарамастан сізге бірақ сын айтылады, сізге. Сол ең басты сындардың бірі бұл, сіз осы Мырзағали Айтжанов өзінің оңтүстіктен болғаннан кейін оңтүстіктен тартады өзінің өңірінен балаларды деп айтып жатады. Сіз сондай сындарға қалай қарайсыз? Негізі мықты боксшылардың бәрі сол оңтүстіктен шығып жатыр, Мен енді оңтүстік, солтүстікті ешкімді бөлмеймін. Негізі менің қызметім осы елге қызмет жасау. Елге осы ең мықты дегендерді іріктеп алып, соларды апару. Мен қалтамнан шығарып біреуге лицензия бере алмаймын.
лицензиян барып, әр бір боксшы өзі ұтып алады. Сондағы олимпиада барады. Мен олимпиада ешкімді апарып қосамаймын. Сол себептен сол сын айтатындар көп қателеседі деп ойлаймын. Спортты түсінбей ме? Ал түсінетін адам ол білет қандай еңбекпен, қандай жолмен келетінін. Сол себептен енді ол мен сындарды көп ести бермеймін. Өзім енді ескінің адамымыз. Ескі қазақтың деп өзімді сөйтіп есептеймін. Мен әлі сол 20-шы ғасырға енді келіп атқан шығармын. 21-ші ғасырға әлі өткен жоқпын. Енді біреулер күлуі мүмкін, біреулер даттауы мүмкін. Мен интернетті қолданбаймын. Кім не деп атқанын естімеймін. Егер тікелей айтса, оны дұрыс айтып атқан нәрсені қабылдаймын. Қазақта тағы бір сөз бар. Сын түзелмей, мін түзелмейді. Ал бірақ біздің кем кетіктерді айтатын өзімнің үлкен осы бүкіл Қазақстан бойынша жанкүйерлерім бар. Олар телефон арқылы маған звондайды, айтады, әй, мына бала дұрыс болмады, мына балаң барған еді, сенімді ақтамады ғой, анаған ауыстырғанда ма деп сөйтіп айтатын адамдар бар. Кейбір жігіттерімізге не жетпегенін айтатын адамдар бар. Ақсақалдарымыз бар. Ақсақалдарымыз ақылын айтады. Бізді әр бір үлкен додаға кетер кезде бізге бата беретін ақсақалдарымыз бар. Мен соларды тыңдаймын. Ал енді жалпы... Андай пікір жазатын адамдарға да оқымайсың интернет жүйесінде. Мен интернетте жоқ адам қайықтан көремін. Неше түрлі сарапшылар бар, иә, спорт сарапшылары. Мен енді ешқайсысын көрмеймін. Сол бір жағынан жақсы шығар. Көргенде де айтып отырмын ғой. Нағыз мықты мамандар бар. Олар бізге айтады, біз оны естейміз, қабылдаймыз. Ғаламның, осы біздің әлемнің бүкіл көптеген қалаларын аралап шықтың, иә? Сол қай қала сені қатты таң қалдырды? Сен болған қалалардың ішінен алатын болсақ. Енді мен Париж олимпиадасы, Токио олимпиадасын бір естен кетпейтін, есімде қалды. Өзім үшін жақсы нәтиже, бір жеңістерім бір баспалдағы сол жерде басталды. Сосын Токиода бір халқы, қонақжайлылығы қашан көрсе бастарын иіп тұрады, тазалығы жағынан керемет бір сол Токио есімде қалды деп ойлаймын. Мықты қалалардың бірі Япония. Сол ұнайды, иә, сол Жапония. Иә, иә. Ал егер басқа Европаның қалаларын алатын болсақ, бұл жерде бар ма, бұл сені таңғалдырған қала? Таңғалдырған, енді Германияға барамыз. Германияның жаңағыдай жолдары жағынан, сосын ол жақта да тазалық жағынан жаңағыдай бізде кейде өзімізге қазақта өзіңе етеді кейде мусорларды жолға тастап кетеді, телефоннан қоқысқа тастап кетеді. Соған ал Германия барған кезімізде жолдары болсын, жаңағы прогулка, серуен десең де барлық жері тап-таза, жаңағы ешқандай қоқыстар тастамаған, бір тазалыққа өте жақсы көңіл бөледі. Ал осы сені негізі бәрі айтады, ең сабырлы жігіт деп, иә, осы ең сабырлы боксшымыз, сонда ең сабырлы спортшымыз деп. Ал сен жайлы жалпы андай қате пікір, ол қандай пікір деп ойлайсың? Сен жайлы көп адамдар ойлайтын қате пікір, дәл қазір енді сын айтушылар көбейді кеше Ташкенттен соң. Ең мынау сын дұрыс емес деп ойлаймын. Мырзағай бұны жаңағыдай сүйреп жүр, көмектеседі деп. Бұл сын дұрыс емес. Ол бас бапкер ұлт құраманың, менің жеке бапкерім. Дегенмен жаңағыдай 2019 жылы әлем чемпионатында қола алып, сосын Токиода қола алдым. 2021 әлем чемпионатында алтын алған кездерінде өз ұлт құрамада бас бапкер басқа кісілер болды. Ғалым Кенжебаев, Қайрат Сатжанов деген ағайларымыз болды. Енді қазір ғана осы 2023 жылдың басында ұлт құраманың тізгінін Мырзағали Айтжанов жаңа бас бапкеріміз, өзімді жеке бапкерім тізгінді ұстады. Ол бірінші мәрте сол кісімен осындай байрақты басып Ташкентке қатыстым, бірақ Ташкентте өкінішке орай жақсы нәтиже қол жеткізе алмадым. Сол сын дұрыс емес деп ойлаймын. Мен орнымнан шығып Мырзаға жұдырық тасатқан жоқ, шаршалана жұдырық тасатқан өзіммін. Кейде кішкене бір халыққа бір реніш, өкпем бар. Кішкене сонша еңбегіңді бір ғана сүрініп қалған кезінде ұмыт кетіп жоққа шығарып жібереді. Кезінде Токио олимпиадасында қол алған кезімде сенің қолаң өз үшін алтын деп қаншама жанкүйерлер бір қолдаған бар еді. Сол жанкүйерлерді таппай қалдым шыны керек. Дегенмен ешқандай сынға мойынсынбаймыз. Алар асуымыз алда.
ешқашан бір сынға бола бокс қойып бір әлі өзіміздің мақсат армандарымызға қол жеткізген жоқпыз. Ал соңғы кездері нені жиі ойлайсың? Қандай тақырып қазір сені толғандырады? Мен де негізі жиі ойлайтыным енді отбасым әрқашан бақытты, отбасым бір қуанышты, анамның көңілі әрқашан жақсы болса, анам бақытты болса, келіншегім жарым бақытты болса, мен отбасым өте қуанышты болса, мен де көңіл күйім сол болады деп жақсы болады деп ойлаймын. Сол үшін әрқашан да ойлап жүретін отбасым осындай ұлттық құрамамен оқу жату жиына келген кезде күніне анама қоңырау шаламын. Күн жағдайын сұрауға тырысамын. Бір күн қоңырау шалмай қалсам, өзім бір түрлі боламын. Күнде анамды көргім келеді. Есімнен жаңадай ойымда тек отбасым болады. Олар Шымкентте ғой, иә? Иә, Шымкентте. Енді олар мен үшін әрқашан қолдайды. Мен үшін жаңадай уайымдамасын, жаңадай психологиялық тұрғыдан сынып қалмасын деген сияқты ештеңе бір үйде жағдай болып жатса да, оны маған жеткізбеуге тырысады. Мен уайымдамасын, тек бокспен айналсын деп. Сол үшін анама ойдағы спортта болсын деп па? Иә, сол үшін анама, келіншегіме алғысым айтамын. Сен үйлендің, иә? Үйлендің, бір жыл болды ма? Қанша болып қалды үйленгенің? 2021 жыл мен үшін өте табысты жыл болды. Азия чемпионатында қола алдым, олимпиада ойындарында қола медаль алдым. Сосын 2021 жылға әлем чемпионы болып, сосын 2021 жыл Қазақстан бойынша үздік спортшы номинациясын ұтып алдым бүкіл жазғы спорт түрлері бойынша. Сосын сол жылдың аяғында демалыс болды. Сосын әкешемнен сұрап, сосын бапкерімнің ақпатасымен сосын отбасы құрдым 2021 жылдың аяғында, желтоқсан айында. Уже 2 жыл болып жатыр ғой. 2 жыл болды, иә, жазды менің сонда. Ал жалпы әйеліңмен қанша рет таныстың? Қалай таныстыңдар? Келіншегіммен 2017 жылы танысқан болатын. Менің өзімнің кішкентай кезімнен жүретін ойлайтын бір жақсы бір қыз кездессе, сонымен танысып араласып үйін жағдайы үйіндегілердің барлығын біліп текті жерден алғым келіп, сосын 2017 жылы өзімнің дос балам Нартай деген бауырым сол қызбен таныстырған болатын. Сөйтіп танысып сөйлесіп жүрдім. Аллаға шүкір 5 жылдан соң отбасылы болдық. Сонда 5 жыл жүрдіңдер, иә, кездестіңдер 5 жыл. 5 жыл кездескенде енді кездесіп, танысып, араласып жүрдік. Маған ұнады, бір отбасымның бір мен үшін бір адал жар болатынына көзім жетіп, сосын осы қыздан жаңағыдай айырылып қалмай деген сияқты. Бірден сөз салып жібердің ба? Бірден сөз болғанда жоқ, енді шыны керек бір ай жай әшейін дос ретінде араласып көрдім. Сосын мінезін көріп па? Иә, мінезін көріп сосын сөз салып, сосын ол да иә дегеннен соң сосын ары қарай мен соңына дейін қасымда болатын сенімін білдіріп, сөйтіп соңында осы жақсы нәтижелерге қол жеткізгеннен кейін демалыс болғаннан соң сөйтіп отбасылы болдық. Ал сен өзің негізінде романтик жігітсің ба? Осындай сөз салғанда менің әйелім бол деген кезде қандай жалпы әрекет жасадың сондай романтикалық? Негізі сенің сондай сабырлы, сондай жинақы мінезі, сондай момын деп айтып жатады ғой сені, сондай романтикаға сонда жақын шығарсың. Енді қатты романтикпін деп айта алмаймын. Дегенмен енді сөз салатын кезде бара салып менің жаңағыдай қызым боласың ба деп бірін айтқан жоқпыз. Дегенмен сыйлығымды беріп, сосын жаңағы гүл беріп, сосын уақыт бердім, ойланып. Бір аяққа тұрдың ба? Жоқ, ондай жоқ, құдай сақтасын. Киноларда сияқты? Жоқ, ондай жоқ қой. Енді әйел кісі өте нәзік жандар дейді ғой, әрқашан көңілі болу керек. Мен анама, келіншегіме әрқашан көңілімді бөліп қуантқым келеді. Сол үшін басында сөз салатын кезінде бір қуантып, сосын уақыт бердім, ойлана кел, асықпай жауап бересің деп. Сөйтіп өзі жауабын беріп, бір қатты романтик емеспін, бірақ осындай оқу жаттығу жиынын жүрген кезімде анама, келіншегіме жаңағыдай қазіргі таңда интернеттен дамып кеткен ғой, доставкамен сыйлықтар жіберіп тұрамын. Ой, қандай керемет. Қазір иә, бір қоңырау жасасаң болды, есіктің алдына жеткізіп апарады. Теңгесін берсең болды. Иә, ақшасын берсең болды, иә. Ал балаларың бар ма? Қазіргі таңда енді болады, алла қаласа күтіп жатырмыз. Күтіп жатсыңдар. Онда әке ата анасын жақында, иә.
Алғанда енді бұл бөлдем ерекше басқа сезім болатын шығар, иә? Алла қаласа, иә. Мен білемін, сен намаз оқисың, иә, тағы. Иә, алла шүкір. Бұл намаз оқығанда сен жалпы бұны қанша жыл болып қалды, қалай шештің, сол шешімге келдің сол оқу? Енді намаз тек Алла мен екеуміздің арамыздағы бір байланыс деп ойлаймын. Енді намазды осы өзіміздің жаңағы өгізде Шымкент пен Түркістан бөлінбеген. Қазір мен Түркістан атынан жұдырықтасам ғой. Сол кезде оңтүстік Қазақстан Шымкент едік, бір құрама едік сол кезде. Өзімнен үлкен ең бірінші ересектер арасында қадам басқан кезім. Сол кезде өзім ағаларыммен сол намаз оқытқанын көріп, сосын жаңағыдай намаз үйреніп, намаз кітапты алып, солармен үйреніп, сол 2015 жыл бастаған болатын. Ау, көп қапты уақыт кәдімгідей. Аллаға шүкір. Қандай жалпы намаз оқуы бастаған кезден бері қандай ең басты сабақ алдың сонан? Сол сабырлы болуға ма, әлде бір дисциплина дейді ғой, тәртіпке бір үйрете ма? Тағы қандай жалпы жақсы қырларын ашады адамның? Намаз оқыған кезде жаңағыдай өте сабырлы болу керек деп ойлаймын. Енді намаз оқыған адам бір сабырлы болады, жүріс тұрысын дұрыстайды, адалды, жаңағыдай харамды ажыратып, біреудің ақысын жемеуді, бірақ оған дейін өз әке шешемде маған біреудің ақысын жегізбеу тәрбиелеген. Дегенмен осы намазға келіп те сабырлы болып, аллаға шүкір, намаз бастап, қаншама қиындық сынақтар болды, оның бәрі сынақтар, қиындықтар тек алладан екеніне көз жеткізіп, аллаға шүкір, алладан дұға тілеп осындай дәрежелерге алланың арқасында жетіп жатырмын. Себепкер осы әке шешем, осы жеке бапкерім, отбасым, осындай нәтижелерге қол жеткізіп жатырмыз. Енді намаз оқыған кезде сабыр болу керек деп ойлаймын. Кейде өз өзіме кейде ашуланып кетемін. Кейде болмайтын нәрселерге кішкене сабыр сақтай алмай қалатын кездерім болады. Кейде сол кезде ойланып жатып, Сәкен сабырлы болу керек қой деп, сөйтіп сабыр боласың, біреу күн сабырлы болып жүресің, тағы біреуге. Біз ұлттық құрамада бір-бірімізді ойнаймыз, кейде біреу тиісіп қалған кезде дұрыс не алмай ашуланып кетемін да. Енді соны өз өзімді, бір нәпсімді жеңіп жатырмын. А сені негізі не ашуландырады? Қандай әрекет болсын, бір мүмкін бір жаңалықтарды оқып қаласың, бір ашуланып кетесің ба? Негізі қандай заттар сені ашуландыруы мүмкін? Негізі жаңағыдай комментария дейді ғой жаңағы инстаграмда пікірлер жазған, иә, пікірлер. Негізі қатты мән бермеймін. Мен Токионың алдында қаншама сын болды, сонша сындардан кейін барлығына дәлелдегім, олимпиада қола алып, сосын әлем чемпионы болып. Бірақ сонда да сені былай инстаграмыңыз Сәкен Бибосынов деп белгілеп, артынша бір болмайтын сөздер жазып кетеді да, оны оқымайын десең де сенің инстаграмың жеңге келеді. Хейтерлер ма? Иә, хейтерлер. Оны оқымау үшін бір инстаграм кірмеу керек деп ойлаймын. Бірақ оны оқыған өзінде бір қатты мән бермеймін. Кейде сәл ашуланады, бірақ біреудің сөзіне бола өйтіп ашулануы керек емес деп өзім сабырлатып, сол жағда сол нәрселерге кейде ашуланып тұрамын. А сенде кейде иммунитет болады, пайда болған жоқ па? Көптеген танымал адамдар бар ғой инстаграмда, неше түрлі хейтерлер жақсы көреді жазуға, иә, жаман бір пікірлер қалдыруға. Олар енді мән бермей сондай дзенде отырамыз дейді ғой, иә, сондай тыныштықта деп. Сен әлі ондайға үйренбедің, иә? Негізі жаңағыдай кейде тиіп қалады, иә? Жаңағыдай бізде негізі арнайы психолог бар, қазір таңда психологтармен жұмыс жасаймыз. Сосын өзімнің Мырзағали ағайым бір психолог десем де болады, өзімнің бір ондай сөздерге қатты мән бермеді. Мен негізі мән бермеймін, не қылмаймын, бірақ соның өзінде жаңағыдай белгілеп кеткен нәрсені оқисың да, кейде сол бір ойыңға кейде түсіп қалуы мүмкін да. Сол үшін оны оқымау үшін бір инстаграмға кірмеу керек деп ойлаймын негізі. Мен қазір соған таң қалып тұрмын да. Негізі бізде осы Қазақстан спортын алатын болсақ, енді сен ең мындай позитивный, ең сабырлы адамдардың бірі шығарсың, иә, сені барлығы жақсы көреді. Сен әрқашан да сондай өте жақсы тәрбиеленген, артық сөз сөйлемейтін адам болып тұрасың да, сонда қалай саған жаман нәрсе жазады? Мен соны түсінбей тұрмын. Білмеймін соны, иә. Сонда да табыла ма сондай сен сияқты адамға да жаман нәрсе жазатын адамдар табыла ма? Кезінде призер олимпиада чемпион мир болып, сол 2021 жылы бір табысты жыл болған өзінде де сын айтушылар болды. Сен чемпион мир болып тұрасың, соның өзінде сын айтатындар болды да. Дегенмен енді оның барлығы сен ұтқан кезінде сын айтқаннан кейін ұтылған кезде тең бойлы айтатынына бір үйреніп те қалдық негізі. Ол қазақ десе өзіңе тиеді, бір қазақтың қанында бір көре алмаушылық деген бар ма? Кезінде ата бабаларымызда негізі қанша батыр мықты болған, сол кездерде бір бірін жаңағыдай
сатып берген жаңадай подставить еткен сондай кездер болған ғой. Біріміз ол өзімізде әлі өзіміздің қанымызда біз негізі былай қарасақ тект халықпыз ғой. Қайта біреудің жүріп өткен жолымен жүріп көру керек деп ойлаймын. Бірінші сын айтпай жатыр. Біз мысалы жұдырық тасу үшін, ол шаршаланға шығу үшін қаншама қиындық, қаншама еңбек, қаншама жарақаттан соң жұдырық тасамыз. Ал біреулер диванда отырып болмайтын нәрселер жазып береді да. Ол мен үшін үйреніп қалғанмын, оған қатты емеуі мүмкін, мен мән бермеймін. Кейде жас спортшылар бар, енді ұлттық құрамаға бар, соның біреулердің сағын сындырып қалуы мүмкін да. Сол үшін жеңсе де, жеңілсе де әрқашан қолдауымыз керек. Жігітпіз ғой. Сынды көтере аламыз, бірақ сынды дұрыс айта білген дұрыс деп ойлаймын. Бір кейде қатты айтсам ренжімейтін шығар, бір ақымақтар бар, енді бір дұрыс жаза алмайды. Иә, ондай адамдар интернетте енді жеткілікті, біз бәріміз білеміз, оны кез келген адам сонымен кездесетін шығар, иә, хейтерлер дейді ғой қазір, иә, осы. Бұл енді бір соңғы жылдары бір сәнге де әлі алып кеткен шығар сияқты, иә. Сен бір жаман пікір қалдырмасаң ұйықтай алмайсың деген сияқты, иә, тыныш ұйықтай алмайсың. Ол біз тек бокс қой емес, барлық салада бар ондай. Иә, барлық салада, иә, қазіргі таңда негізінде. Бірақ сынды дұрыс айтсам, мен неге сынды көтеремін? Кейде болмайды жаңағыдай, ана Мырзағали ағай бұны сүйрейді деген сын, енді мүлдем дұрыс емес, оны вообще келіспеймін. Сол сын дұрыс емес. Тағы басқа бір екі сындар болады, бірақ оны ешқайсысын оқымауға тырысамын деп сізге айтып жатырмын ғой. Енді бұйыртса, өзімнің арман, мақсатым бар, жоспарым бар. Сол жолда ешкімнің бір әңгімесіне, біреудің бір сынына бола боксты қойып, бір жоспар мақсатымды ешқашан өзгертпеймін.